Халықаралық және қазақстандық IT қоғамдастығы өкілдері Алматыда бас қосты. Әлемнің түкпір-түкпіріне жиналған 150-ден астам сарапшы инновациялық технологиялар индустриясын дамытудың жаһандық сын-қатерлерін талқылайды. Екі күнге жоспарланған Digital Алматы форумы жайлы бізбен тікелей қосылымға шыққалы тұрған тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес баяндауға дайын. Нұрсұлтан, эфирдесің. Армариптес, Алматыда 5-ші халықаралық Digital Алматы 2023 жаңа болмыстағы цифрлық әріптестік форумы басталды. Бұл шараның мақсаты Евразия өңірінде IT саланы дамыту. 5-ші форумға қатысатын 150 спикер өнеркәсіп салаларының автоматтандырудан цифрландыруға көшуін, цифрлық майнинг перспективаларын, роботтандыруды қолдау салаларын талқыламақ. Ресми ақпараттарға сүйенсек, форумға әлемнің 30 елінен 15 мыңға жуық адам қатысады. Екі күнге жоспарланған ауқымды шарада Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің үкімет басшыларда бас қосып, тұрақты цифрлық инфрақұрылымды және телекоммуникациялардағы жаңа технологияларды дамыту жайын қарастырады. Сондай-ақ ел технопаркының халықаралық вендорлардың және венчурлік қорлардың көрмелерде ұйымдастырылады. Оған қоса технологиялық марафон өтеді деп жоспарланған. Оның аясында 100 жаңа жоба ұсынылып, соның ішінен үздік деп танылғаны 18 мың ақш доллар көлемінде сыйақыға ие болады. Айта кету керек, аталған форум 2018 жылдан бері ұйымдастырылып келеді. Менде бар ақпар осы. Дархан, сөз сізге, өзіңде. Рахмет, Руслан.